Сәлем құрметті көрермен, сізбен бірге Азия Кизет арнасы. Бұл видеода мен сізге ВК топқа шапка қалай жасайды, сол жөнінде айтатын боламын, яғни фотошопқа қатысты тағы бір видео, ендеше көрейік. Иә, құрметті көрермен, менің ВК тобымда байқаған шығарсыз, осындай етіп шапка жасадым, яғни өзім жасаған болатын. Сонда ВК топқа барған кезде мына жерден басатын болсаңыз, загрузить обложканы, сонда шапканың көлемі тұратын болады мына жерде 1590-400 деген. Яғни сол бойынша саламыз. 1590-400. Файл создать 1590 мына жерге 400. Сосын мына разрешение дегенге 72 саламыз. Енді окейді басамыз. Басқан кезде мынандай болып шығады. Біз кішкене былай келтіріп аламыз. Сосын ортаға қоюыңыз болады. Енді бұған фон салу керек. Фон салу үшін ғаламторға барамыз. Фоныды жазамыз да үлкен көлемде суреттерді іздейміз. Мысал ретінде мен таңдап қойдым мынаны. Соған барамыз да ашамыз. Ашқаннан кейін шыққан оңжан басамыз да копировать изображение дейміз. Сосын мына жерге келіп лақтырамыз. Фотошопымыз қайда біз? Яғни осы жерге келеміз де Ctrl V-ны басамыз. Сол кезде түседі. Сосын кішкене бүйтіп жоғары көтеріп, яғни мына жерді басып келтіріп аламыз. Көлемі келмей жатса, онда редактирование дейсіз де, трансформирование, масштабирование деп келтіресіз сол. Келтіргеннен кейін мына галочканы басамыз. Содан кейін енді мәтін саламыз. Мәтін салу міне. Сосын шрифтті өзгертесіз, көлемін өзгертесіз, түсін өзгертесіз. Сосын галочканы басасыз. Галочканы басқаннан кейін бұны 3-ді етуіңіз болады. 3-ді басасыз да, мынаны басасыз. Сосын мен алдыңғы видеода айтып кеткендегідей, соны қарап істеуіңізге болады. Егер де көрмесеңіз, оның сілтемесі осы видеоның астында, яғни үшті мәтін қалай жасайды деген, соны көрсеңіз болады. Мәтінді салдық, яғни үшті етіп керемет етіп жасадық та, енді жанына күшті-күшті суреттерді салуымыз керек. Ол үшін ғаламторға арамызда кез келген нәрсен жазамыз, сосын бар PNG деп саламыз. Мысалға менкі ойын туралы болатын болса, мен game PNG деп жазам. Және сурет міндетті түрде шахматты болу керек. Мына үстінен бассаңыз арты шахмат болып тұрады, яғни осыны аласыз. Яғни осылар әдемі түсетін болады. Мысал ретінде мен дейтін өзімнің немді салатын болам, логотипімді. Міне Азия Кизет деген, яғни басамыз, Ctrl A, Ctrl C, яғни көшіріп аламыз ғой. Сол сағана кейін мына жерге лақтырамыз. Ctrl V. Енді қараңыз, бұл дейтін жай ғана суретті. Бұл суретті енді 3-ді ету үшін, ол үшін мына жерге 3-ді деңгі барасыз, мынаны басасыз. Негізі мен осы үшін түсірген болатынмын осы видеоны. Шыққан оңжан басамыз, сосын барып мынаны кішірейтеміз, үлкенейтеміз, яғни өзіміз қалауымыз бойынша. Бұл да жаңа 3-ді мәтін қалай жасайды дегенде қарауыңызға болады. Яғни мына жерді өзгертесіз, сол сияқты. Жалпы бұл видеоны түсірген себебім негізі жай ғана сізге шаблон көрсеткім келді, яғни осы шаблоннан шықпай сала бересіз ғой. Және де мен сізге тағы бір нәрсе айтып кеткім келді. Көбісі осы мен үшінші жұмыс жасап жатқан кезде басқа нәрселерді ұмытып кетеді. Қайда екенін білмей жатады. Оны білу үшін міне слойға кіресіз, көріп тұрасыз, осының барлығы осы жерде тұрады. Яғни менің мәтінім тұр мында, яғни міне көп, яғни мына жерін басып білуіңіз керек ғой. Және менің фоным тұр. Міне. Яғни ұнамайтын өзіңіздің қалауыңыз бойынша шыққан оңжан басып удалить слой деп көшіресіз. Яғни бұлардың барлығы мына жерде жатады, слой деген жерде. Иә, құрметті көрермен, бұл жай ғана мысал ретінде түсірген видео. Сізде мен секілді осындай керемет шапка жасайсыз деп ойлаймын. Сізбен бірге болған Азия Кизет арнасы, келесі видеода жүздескенше.